Ата бабабыз ул баланы ертеңге абройлы әке, қадірлі отағасы, елді қорғайтын ер, батыр ретінде тәрбиелеген. Ул бала қазақта шаңырақ иесі, ата-ананың отын тұтатушы болып саналады. Тәуелсіз еліміздің ертеңі бүгінгі ұрпаққа тікелей байланысты. Ендеше, ел тұтқасын ұстар ер балалар тәрбиесіне кім жауапты? Сіздің ұлыңыз кімге еліктеп өсуі керек? Өзінің әкесіне, атасына ұқсап өсу ер балаға біткен қасиет қой өзі. Көрдің бе әкең не істеп жатыр? Мінекей көрдің бе әкең қандай болып жүр? Міне балам, мінекей соғысып, мынаны істеп тасташ, кішкентайынан тәрбиелегенде баланы солай тәрбиелеу, соның кейін мынау үлкен кісілерді айтып, елбасымызды айтып, мінекей елбасы қандай жерден шыққан, елбасының да ата-анасы малшы болған екен. Сонда еңбекқор адамның баласы мінекей елбасымызда сондай елді басқарып отқан азамат мінекей үлгі өтетін. Сен де еліңнің бір кірпіш болып қалану керексің балам. Мінекей сен осындай ұлтыңды, халқыңды, еліңді сыйлап өсуің керексің. Сенің елің үміт етіп, одан кейінгі сенің ата-анаң үміт етіп отқан ұрпақсың сен деп тәрбиелеу. Туған елін, халқын құрметтейтін бала өсіру алдымен ата-ана ықпалынан болса, екінші иманнан дейді зейнеткер Нұрлытай Еркінбай. Яғни, отанды сүю иманнан, ал иман бала шіретіп дүниеге келген кезде Алла Тағалам өзі ол баланың бойында имандылықты тұндырып қойса, бізге қалатын шаруа көп емес. Біздің міндетіміз сол балалардың бойындағы иманды бұзбай, одан ары дәмту. Сол фитра сезімін тереңдету және кеңейту. Ол үшін өзіңіз білім жинақтап, сол білгеніңізді үйде айтып отыру, белгілі бір оқу орындарына оқуға беру, мешіттерге, дәрістерге апару. Ол кішкентайынан сен Алланың құлысың, сен пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи саламның үмбетісің. Сен пайғамбарымыздың мінезі өте көркем болған. Сол көркем мінезбенен жаман қылыққа бармай, жаман жерді баспа, жаман нәрсені ұстама деп өсіретін болса, ол кезде ол бала жаман болып өспейді. Иман нұрын бойына сіңіріп өскен бала ата-анасының мақтанышы, елінің қорғаны болады дейді Нұрлытай апа. Әрбірі қылықтарға бармайды. Өзгенің құқын өзінің құқынан жоғары қоятын, ертеңгі күні әрбір ісі, әрбір сөзі үшін жауап беретіндігін, екі иығында отырған екі періштенің, оң жағындағы періштенің жақсы істерді көбірек жазуына мүмкіндік туғызуға тырысатын ұрпақ болып өседі деп ойлаймын. Ол бала өмірінде әкенің орны ерекше. Әкенің қаталдығы, қас-қабағының өзі баланы тәрбиелеп отыру керек. Ол қаталдық дегенің балаға керек нәрсе. Ол балаға, ер азаматқа, ер балаға қаталдық керек. Себебі ол сыртта шығып жүріп ойнайды, ойнап жүріп жаңа темек шеккенді көреді, арақ ішкенді көреді, анаяқта қыдырып жүргенді көреді. Ал енді оны көрген бала неге мен өстіп жүрмеймін дейді, бірақ әкені көрген кезде өзі шырайды бала. Әкені көрген кезде ол енді үрей емес, ол басқа емес, ол әкенің сыйлау деген сөз. Ол әкені сыйлап өскен бала ешқашан жаман болмайды. Ол әкеге қарап өссе, атаның үлгісін алып өскен бала ешқашан да кем болмайды. Егер біз ата-баба жолын ұстанған, біздің жеті жарғының қамтыған дүниелерін еске алған ұрпақ болатын болсақ, біздің кейінгі ұрпақтарымыз да сол жолмен жүреді деп ойлаймын. Ер бала тәрбиесінің тағы бір маңызды бөлігі қанаттандыратын сөздерді көп айту, қабілет икеміне, түр тұлғасына қарап еркелету. Мәселен, қадір қасиетіне орай қырандай алғыр, сұңқырдай өр, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қасқырдай өжет, жау жүректі, жылқыдай мінезді, бұландай алып, сауысқандай сақ. Кескін келбетіне қарай, еңсегей бойлы, өткір көзді, қара қасты, қыр мұрынды, жуан білекті, темірдей саусақты. Немесе қабілет икеміне қарай, көсем жігіт, шешен жігіт, батыр бала, сері жігіт, жомарт жігіт, палуаным, арыстаным. Бес алтайдан асқан нәрестеге омырау сүті аздық етеді. Мамандар ұсынған көлемде қосымша тамақ беруді бастау керек дейді балалар дәрігері.
Сол қосымша тамақтың өзін біз тағайындағанда сен мынаны ал, мынаны ал деп айтпаймыз. Өткені бізде мемлекеттен бөлінеді қосымша тамақ. Жаңағы біз соны жазып береміз. Анасының диагнозына қарай, сүттің жеткіліксіздігіне қарай біз анасына сүт береміз. Аймай қосымша тамақ беріп отырамыз. Соған қарамастан қосымша бергенмен сүттің аз мөлшерде болған жағдайда да анасы емізіп отырады. Бір айына дейін сүттің болмауы да аз мөлшерде болуы мүмкін. Емізе келе ол деген 2 ай 3 айға дейін көбеюі де мүмкін. Жас сәбидің асқазаны кез келген тағамды қабылдай алмайды. Сондықтан қосымша тамақ берместен бұрын дәрігермен кеңескен жөн. Аналарға біз мұндай қағаз береміз, нұсқаулар береміз, ұсыныстар. Осы ұсыныстар бойынша 6 айға дейін анасы қанша рет емізу керек, 6 айдан кейін қандай қосымша тамақ беріледі, осының барлығын анасына түсіндіріп, қандай мөлшерде, қандай сұйықтықта болу керек, барлығын көрсетіп, қалай баламен ойнау керек, қандай кезде қандай тағам беру керегін барлығын түсіндіріп айтамыз. Осы ұсыныстарды біз анасына береміз. Келесі келген аймай келіп тұрады ғой, мысалға. Сол кезде аймай келген кезде осы анасынан сұраймыз. Сіз осы көлемде мөлшерде тағамды бердіңіз бе балаңызға деп. Қосымша тамақты біз 6 айдан кейін бастаймыз. Ал қандай тағам берем деген сауал мазалайтын болса, қосымша азыққа біз бірінші қою күріш, ұнтақ немесе қара құмық ботқасын, қамыр немесе картоп езбесін беремін, айтамыз берсін деп. Пісірілген, ширатылған немесе майдалап тұратылған майсыз ет, әсіресе бауыр, балық, жұмыртқа және бұршақ. Жақсылап пісірілген бұршақ, қабыршақ болу керек. Әр түрлі көкөністер, жеміс-жидектер, жақсы тазартылған жаңғақ. Бұл 6 айдан 1 жасқа дейінгі берілетін тағамдар. Баланың әр тамақтануы 150 мл. 6-7 айға дейін болып. Бұл жерде көлемі дейін жазылған. 180 мл 8 айдан 10 айға дейін. Және 225 мл 11-12 ай кем бермеңіз дейді. Осыдан көпте болмау керек, кемде болмау керек. Өзінің мөлшерлемесімен болу керек. Құрметті көрермен, сабақты ине айдарымыздың тұрақты тігіншілерінің бірі Айнар Нұрғожаева бүгін жұқа пальто пішудің ең оңай жолымен таныстырады. Ал қалған матадан бас киім мен шәлі пішуді үйренеміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті телекөрермендер. Бүгін біз кішкентай қызға арналған күздік пальто тігеміз. Пальто, тақиясы, шапкасы және шарфын. Бізге керекті материалдар. Қазір біз таза хлопок шерсть мата алып отырмыз. Бұған тағы да драп или пальтоның басқа мата түрлерін алуға болады. Неопрен алуға болады. Басқа бірнеше түрлі маталар алуға болады. Бізге пальтомызды бастау үшін кішкентай қызымыздың өлшемдері керек. Алдымен қолының ұзындығын, толығымен қолының ұзындығын аламыз. Жеңінің ұзындығы 48 сантиметр. Сосын артқы бойын аламыз. Артқы бойын ұзындығын аламыз. Бұл жақта да 48 сантиметр болады. Сосын мойнының кеңдігін аламыз. Мойнының кеңдігі қазір бізге керегі 33 сантиметр. Және шапкасына басының өлшемін аламыз. Басымыздың өлшемі біздің 53 сантиметр, 53 сантиметр. Осымен өлшемдерді аяқтадық. Енді, Жанел, рахмет, біз пішуді бастаймыз. Енді пішуге кірсейік. Матамыздың кеңдігінен. Біздің матамыздың мына шет жағында кромка дейміз, кромкасы бар. Бұл кромкасы бізге қазіргі тігетін пальтомызға керек. Кішкене әдемілеп үшін, алдын әрлеу үшін. Кромка алдыңғы жағынан бастаймыз, алдыңғы жағынан. Бізге биіктік 48 сантиметр керек. Алдынан жоғарғатта 48 сантиметр өлшейміз. 1 сантиметр подгибкаға береміз, қайтарымына. 6 сантиметр мойнына таман аламыз. Мойнына. Одан кішкене жоғарырақ 3 сантиметр, 4 сантиметр де аламыз. Мынау бізде алдыңғы бойы болады. Алдыңғы бойы. Мынау біздің мойнымыз. Енді мойнымыздан оңға қарата
түзүүнөн эсептегенде колумуздун узундугун алабыз. 48 сантиметр. Мына бизде аякталатын жери. Ийек жагынан кичкене 3 сантиметр төмөн түшүрөбүз да. Төмөн карта сызабыз. Мына 48 жеңнин узундугу боюнча. Узундугу боюнча сызып алабыз. Сызабыз. Мына биздин жеңибиз. Энди осыдан төмөн карта акырындап шеңдер тәріздес қып төмен жағын сызып аламыз. Төменгі жағы. Не бізде алдыңғы бойы сызықтармен дайын болды. Енді осыны кесіп аламыз. Алдыңғы бойын кесіп алдық. Енді бізге артқы бойын кесу керек. Артқы бойын кесу үшін матаны енді керісінше қоямыз. Өткен қайтарылған жағы арқасына келу керек. Керісінше қоямыз да. Алдыңғы бойын қойып тұрып, артқы бойын кесіп алсақ болады. Мынау біздің алдыңғы бойымыз. Артқы бойында мойын жағы кішкене жоғарырақ болады. Көтереміз, кішкене көтереміз да. Қалған сызықтарының бәрі тура алдыңғы бойымен бірдей қыла берсек болады. Бізде кішкентай мата қалып тұр, осы жерден шарфқа кесіп алсақ болады. Ну, шарфымыздың ұзындығы. Біз шарфты ешқандай тігістермен жасамас үшін шетінен жіптерін тартып отырсақ, мынандай шілтер сияқты шығады. Шарфты сөйтіп әдемілейік дедік. Мінекей, ақырындап шетінен бір-бірден жібін алып отыруға болады. Алған сайын шарфтың шеті өзі шілтерленіп шығады. Міне біздің енді жаңағы шетіндегі матаны дайындаған шарфымыз осындай болып келеді қазір. Дайын күйінде осындай болады. Енді кішкене шетінде мата қалдырдық, бізге беретка тігу керек мынадан. Береткамыздың диаметрі 30 сантиметр болады. 30 сантиметр кеңдік аламыз. Матаның ортаңғы тұсынан бастап 30 сантиметр аламыз. Енді сол 30 сантиметрдің тура ортаңғы белгісін белгілеп аламыз. Ортаңғысын белгілейміз де, бізде иненің көмегімен айландырып шеңбер сызып шығамыз. Міне мынау бізде 17-18 сантиметр болды. Шеткісі. Біз мен матаны екі қабаттап қойдым. Астын және үстін кесіп аламыз. Шеңберіміз сызылды. Енді ішіндегі ішкі бөлігінен ғана бір шеңбер сызып аламыз. Оның кеңдігі бізге 7-8 сантиметр дей жетеді. 8 сантиметр тағы бір шеңбер сызамыз. Мінекей біздің шеңберлеріміз дайын. Енді бұны кесіп аламыз. Екі шеңбер, біреуін алып қоямыз да, екінші шеңберіміздің ішіндегі кішкентай шеңберді тағы кесіп аламыз. Міне, біздің тақиямыздың, шапкамыздың асты және үсті дайын. Енді шетіндегі көлденең астындағы сызығымызды, енді оның биіктігін әркім өзіне қалауынша алады. Қазір біз 3 сантиметр көлемінде аламыз. Екі қабаттап тігілген тігілу үшін біз оны кеңдігін 6 сантиметр аламыз. 6 сантиметр аламыз да, біздің басымыздың көлемі 53 сантиметр болды. Сызығымыздың ұзындығын 53 сантиметрге дейін жеткіземіз. Тігіске қалдырамыз 2 сантиметр, сонда 55 сантиметр кесіп аламыз. Ал биіктігін 6 сантиметр аламыз. Міне, біздің береткамыз дайын болды. Енді тіге бастасақ болады. Бүгінгі бағдарлама осымен тәмам. Бағдарламамыздың келесі санында пішілген бұйымдарды тігу әдісін үйренеміз. Бізбен бірге болыңыздар.